Түркістан қаласының тұрғындары Самұрық-Қазына қорының Қазмұнайгаз ұлттық кәсіпкерлік акционерлік қоғамы, Қазпошта акционерлік қоғамы өкілдерімен кездесіп, IPO бағдарламасына қатысу мүмкіндіктерімен танысты. 2025 жылға дейін Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының 7 ірі активі ішінара бәсекелі ортаға шығарылады. Олардың 6-ы IPO арқылы жүзеге аспақ. Ал Қазмұнайгаз IPO-сы осы жылға жоспарланған. Бұл бағытта спикерлер кездесуге қатысушылардың сұрақтарына жауап беріп, өз кеңестерімен бөлісті. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы активтерді жекешелендіру және қайта құрылымдау департаментінің аға менеджері Дамир Мамытовтың айтуынша, қор мемлекет басшысының экономиканы мемлекет елігінен алу идеясын толық қолдап отыр. Негізгі мақсатымыз осы Самұрық-Қазына ретінде, ұлттық компанияның ретінде сарапшылармен бірге осы өңірлеріміздің тұрғындарымен, оған қоса үлкен ірі кәсіпкер ұжымдарымен, қызметкерлерімен біз қаржылық көрсеткіштерін немесе қаржылық сауаттылығын арттыруға келіп отырмыз. Бұл жерде басты мақсатымыз ақпараттық түсіндіру жүргізуде форматында жүргізіліп отыр. Презентация ретінде барлық толыққанды сұрақтарға жауап беріп, сарапшылармен бірге жұмысты атқарып отырмыз. Біз өзіміз 16 қыркүйектен бастап осы өңірлерді аралап жүрміз. Ол жерде ең жиі келетін сұрақтарымыз сол акцияны қалай сатып аламыз, ол акцияны ертең біз қалай сата аламыз, акцияның бағасы неше болады. Оған мемлекет Самұрық-Қазына тұлғасы ретінде болсын, немесе Қазмұнайгаз компаниясының тұлғасында бізге кепілдік бере ала ма деген сұрақтар болатын. Біз өзіміздің сарапшыларымызбен өзіміз барлық сұрақтарға толыққанды жауап беріп, осы отырған қауымның көңілінен шықты деп айтуға болады. Бір Инстаграм желісінде болсын, YouTube желісінде болсын, әрқашанда президенттің суретімен қосып қойып, Самұрық-Қазынаның басқа болсын, мемлекеттік білермен суреттерін қосып қойғаннан кейін, оларға сенбеңіздер, IPO әлі басталған жоқ. Қазмұнайгаздың IPO-сы бұл тек қана ақпараттық түсіндіру жұмыс болып жатыр қазіргі таңда. IPO басталды деген кезде сіздер біздің ресми ресурстарымыздан қарап бақылап отырсаңыздар болады. Ол қазір жақында бағанағы баяндамамда айтқандай IPO.sk.kz сайтында барлық ақпарат бар. Ол жерде тек қана IPO-ға қатысты емес, ол жерде қаржылық сауаттылықты арттыру, инвестициялау тетіктері бар. Қалаған сұрақтарға жауап бар, ол жерде бейнероликтер ұсынылған. Біз Самұрық-Қазына ретінде осы 2022 жылы, осы ағымдағы жылдың 4-ші 90-ында жоспарлап отыр. Бағасы әлі белгіленген жоқ. Ол бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол бойынша консультанттармен бірлесе отырып, сарапшылармен бірлесе отырып бағаны анықтайтын боламыз. Енді өздеріңіз білетіндей, Қазақстан Республикасының президенті үкіметке Самұрық-Қазынаға міндет қойған болатын. Ол міндеті экономиканы мемлекет иелігінен алу шараларының, оның ішінде жекешелендіру есебінен асыруды міндет қойған болатын. Болашақта біз Самұрық-Қазына ретінде қордың 30 компаниясын бәсекелестік ортаға беруге қарастырып отырмыз. Оны сіздер бұқаралық ақпараттар арқылы, ресми сайттардың арқылы біліп отырсаңыздар болады. Мысал ретінде ең жақсы бір мысалды айта кететін болсақ, ол Қазатомөнеркәсіптің 2018 бен 2020 жылдардағы IPO-сы мен SPO-сы болып табылады. Ол жерде біз корпоративтік басқару деңгейін жақсарған көріп отырмыз, операциялық тиімділігін өскенін көріп отырмыз. Оған қоса қолхаттардың бағасы 12-13 доллар ақш долларынан 34 ақш долларына шейін өскен болатын. Тағы бір айта кететін жөн, Қазатомөнеркәсіптің акционерлері тек қана акцияның өсуінен басқа дивидендтер арқылы пайда алып отырады. Ол да бір жақсы бір тәсіл деп ойлаймын.